Қазақстанда жасалған мамырдың 28 мен 30 аралығында елордасы Астанада халық маркасы байқауы өтеді. Ондағы жәрмеңкеде отандық тауар өндірушілер өз өнімдерін саудалай алады. Маңызды шараға өңірімізден 25 кәсіпкер қатысады деп жоспарланған. Солардың бірі Тигран аяқ киімі жеке кәсіпкерлігі. Кәсіпорынның жұмысы жайлы келесі бейнематериалда. Аяқ киім тігу оңай іс емес. Мұнда ерлерден бөлек нәзік жандылардың да жұмысы көп. Дәл қазір Елена Елюшенко жазғы жеңіл аяқ киім тігіп жатыр. Бұл үшін былғарына түрлі кескінде пішеді. Бастысы материалды бүлдіріп алмау керек дейді шебер. Жеңіл аяқ киімнің бір жұбын тігу үшін бір сағаттан артық уақыт кетеді. Қиындық аяқ киімнің түріне байланысты туады. Әрбіреуінде түрлі бұйымдар көп кездеседі. Оны жинау ауыр. Әсіресе әйелдердікі. Аяқ киімді тігуде арнайы ине жіпті пайдаланамыз. Инені 72 сағат сайын ауыстыру қажет. Бүгінде кәсіпорында 6 қызметкер еңбек етеді. Күніне мұндағы әрбір шебер 10 жоба аяқ киімнен әзірлей алады. Қазір олар жазғы маусымға арналған тауарды дайындап жатыр. Өз өнімдерін Петропавл мен еліміздің өзге аймақтарында саудалайды. Кәсіпорындағылар жыл басынан 150 жоп аяқ киім тігеді екен. Біз қысқыда жазғыда аяқ киімдерді тігеміз, жеке тапсырыстарда да орындаймыз. Аяқ киімнің ең кіші өлшемі 36-дан басталады. Дизайндарын өзім әзірлеймін. Сән жыл сайын өзгереді. Мен осы нысанды сатып алу үшін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына жүгініп 14% үстемақымен несие алдым. Оның 7% мемлекет төлейді. Тигран аяқ киімі жеке кәсіпкерлігі мамырдың 28 мен 30 аралығында Астана қаласында өтетін халық маркасы байқауына қатыспақ. Биыл бұл шара екінші рет ұйымдастырылады. Байқаудан зор үміт күтеміз, дейді кәсіпорын басшысы. Біз бұл байқаудан зор үміт күтіп отырмыз. Қатысып келгеннен кейін еліміздің барлық аймағынан тапсырыстар келіп түседі деген ойдамын. Астанаға ертең немесе сенбі күні шығамыз. Конкурсқа тауарымыздың барлық түрін апарамыз. Жалпы елордада өтетін халық маркасы байқауына өңіріміздің 25 кәсіпорны қатысады деп жоспарланған. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.